Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Sayyid Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Бүгінгі төртінші дәрсіміз бірінші сөздерді жаттап алайық. Біріншісі саханатул ма. Бұл самаурынға қолданылады. Екіншісі саханату шай. Бұл шайнек. Финжан бұл кесе. Бейтун бұл үй. Дәрун осы бейттің ауласы. Роффун сөре, валадун бала, тобихун жалпы пісірілген нәрсеге қолданылады. Тамақ десеңіздер болады, ас. Шайун бұл біздің тіліміздегі шай. Қахуатун кофе, суккарун шекер, якулу жеп жатыр, яшробу ішіп жатыр. Я деген бұл харф нида. Оған ей пәленше деген алдындағы сөз. Би, мен, пен деген сөз. Ал енді астына осы сөздерге байланысты сөйлем құрайық. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Айнал китабу. Кітап қайда? Әл китабу аля мактабил муаллими. Кітап мұғалімнің партасының үстінде. Айнал валаду. Бала қайда? Фиддар. Аулада. Хада роффун. Бұл сөре. Саидун яшробу шая билфинжан. Саид кесемен шай ішіп жатыр. Осман якулу табиха. Осман тамақты жеп жатыр. Айна саханатул ма. Самаурын қайда? Хати саханата шай. Шайнекті әкел. Мән яқрау фил бейт. Кім үйінде оқып жатыр? Ма хаза фир роф. Сөредегі не нәрсе анау? Финжанун. Мынау соның жауабы не деген сөз? Финжан бұл кесе. Мән фил фасли. Сыныптағы кім? Хати мибраата я саид. Мибраатун деген алдында өткенбіз, ұштағыш деп. Негізі бұның ұштағыштан бөлек бәкі деген мағынасы бар. Шаппа бар ғой, шаппа. Сондай да мағынасы бар. Хати мибраата я саид. Ей саид, ұштағышты алып кел. Ишроб шая бис суккари. Шекермен шайыңды іш. Кули табиха. Тамақты же. Кул деген бұл әмір, істе, же. Бұл жердегі же деген мағына. Тамағыңды іш. Хузин нәшшафата я карим. Ей кәрім, ана парақты. Былайшытқан нәшшафата деген сорғыш парақ дейді. Бұған қазіргі күнде салфетка десек болады. Сон нәрсені ал деп жатыр. Иқра ид-дәрсі я Фарид. Ей Фарид, дәрсіңді оқы. Махмуду яшробу әл-қахуата. Махмуд кофені ішіп жатыр. Ишробил қахуата бис суккар. Кофені секермен іш. Хада валаду якулу табиха. Бұл бала тамақты жеп жатыр. Иншалла осыны бір жақсылап қайталап қойыңыздар. Астындағы төртінші тәмрин деп тұр, төртінші тапсырма. Соны арабшаға аударсаңыздар тіпті керемет болады. Уахири дауана анил хамдулиллахи раббил аламин.